Судың да сұрауы бар. Суды осылай үнемсіз пайдалана берсек, тапшылыққа келіп тірелеміз. Ауыз суды айтпағанда суармалы жерлердің проблемасы да туындап отыр. Соңғы 3 жылда Қазақстан суы аз цикліне кірді. 2019 жылы өзен ағысының жалпы көлемі 83 текше метрді құрады. Бұл орташа көп жылдық көрсеткіштен 20%-ға аз. Ал алдағы 10 жылда су тапшылығына тап боламыз, дейді министр. Су тұтынудың ағымдағы үрдісі сақталса, болжамды тапшылық 2030 жылға қарай 11,7 куб километрді құрауы мүмкін. Осыған байланысты қазірдің өзінде су тұтынуды қысқарту бойынша шараларды жүзеге асыру қажет. Министрдің айтуынша, пайдаланып отырған судың 97% оңтүстіктегі 4 облысқа тиесілі, ал жалпы республика бойынша пайдаланылған судың нақты көлемі 13,3 текше метрді құрайды. Бұл орайда бас эколог суды көп қажет ететін күріш, мақта алқаптарын азайтуды ұсынды. Су тапшылығын болдырмау мақсатында күріш егісін 29 мың гектарға, атап айтқанда Қызылорда 15 мың гектар, Алматы 10 мың гектар және Түркістан 4 мың гектарға азайту қажет. Бұл 1 куб километр суды үнемдеуге мүмкіндік береді. Күріштің отаны Қызылорда облысында биыл 89,5 мың гектар алқапқа күріш егілген. Алайда диқандар су тапшылығынан қиындыққа тап болды. Вегетациялық кезең күрделі су тапшылығы жағдайында өтуде, биыл егілген ауыл шаруашылығы дақылдарын тұрақты суаруға бекітілген 4 миллиард 160 миллион куб метр көлеміндегі су лимитінен нақты 4 миллиард 57 миллион куб метр су алынды. Яғни вегетация кезінде біз 103 миллион куб су кем алып отырдық. Министр Мырзағалиев су тапшылығын болдырмау үшін алдағы 5 жылда республикалық бюджеттен және халықаралық қаржы ұйымдардан 192 миллиард теңге жұмсалатынын айтты. Бұл қаражатқа суармалы жерлерді қайта жаңарту, магистралды каналда цифрландыруды жаппай енгізу, жаңа су қоймаларын салу көзделіп отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.